Саламатсыз, менің аты жөнім Сәрсенгалиева Альбина. Мен 4 А класс оқушысымын, класс жетекшім Тажанова Лейла Мырзалиевна. Мен дипломдық жұмыс ретінде кесте тіктім. Кесте бұл сәндік қолөнердің бір түрі. Ол матаға әртүрлі түсті жіптермен, жібек зерлермен сурет немесе ою-өрнек тігіліп жасалады. Менің жұмысымның аты «Қазақтың кестесі». Мен өзіме мысал ретінде бұрынғы қазақ кестелерін қарап, гүлді баспа және де ою-өрнектерді алдым. Жұмысқа кіріспес бұрын бірнеше түсті нұсқаулардың ішінен осыны таңдап алдым. Және де мен оны тізбекті тігіспен және де тегіс етіп тіктім. Мен жұмыс барысында бұл қиын екенін түсіндім, бірақ та ол өзіне тұрарлық іс. Кесте жасаудың мақсаты бұрынғы қазақ қолөнерінің тағы бір түрін жасай білу және де оны әрі қарай ұрпақтан ұрпаққа жеткізу.